қайырлы күн құрметті көрермен жібек жолы арнасының тікелей еферінде біздің дәрігер сіздермен бірге азамат сандыбайұлы ал Аз зәуреш бауыржанқызы шетелде іс сапармен халықаралық тәжірибелік конференцияда бүгінгі хабардан көретіндеріңіз сіз күніне қанша қан тұтынасыз оның мөлшері қандай болу керек іш қатудан құтылуға болады балалардың пубертатты кезеңіндегі өзгерістер қандай студияға келген мамандарымыздан білетін боларсыздар эндокринолог балзия қызы, және де балалар эндокринологы жансая ерболқызы аха қош келдіңіздер саламатсыздар мааха қош келдіңіздер тікелей эфирде біздің дәргер құрметті көрермен тағамдардағы жасырын қанттар туралы айтып жатырмыз сұрақтарыңыз болса студиямызға телефон шалып хабарласа аласыздар құрметті ә, құрметті эндокринолог мамандар сіздерге осы тұрақта осы тұста бір тағы сұрақ қоя кетейін қантты көп тұтыну енді қандай ауруларға алып келеді қанттың салдары қандай дейміз қандай симптомдар болады ә? баз сізден бастайық көмірсуларды мынау ә, шамадан артық тыс қолдану ол көптеген аурулардың ә, ауруларға алып келеді ең бірінші ол ә, жаңағы артық салмақтың болуына семіздікке және ол қалқанша безінің жұмысының бұғаттауына алып келеді қалқанша безі ол біздің ә, негізгі зат алмасу процесіне жауап береді егер де ол зат алмасу процесі істен шығатын болса нәтижесінде көптеген оның салдары болады және қант тыс, ә, шамадан тыс көп болатын болса ол біздің тамырларымызды зақымдайды яғни ә, жүрек қан тамыр жүйесіндегі көптеген ишемиялық ауруларға гипертонияға бүйректің ауруларына алып келеді иммундық жүйенің төмендеуіне алып келеді және де мынау зат алмасу процесінің аурулары ә, подагра деп жатамыз зәр мынау мочевая кислотаның жоғарылап кетуі оның барлығы осы зат алмасудың бұзылуынан болатын ауру қандай симптомдары болады ең құлтқын, симптомдары әрине ол өте көп но негізгі үш негізгі симптомы ол ауыздың құрғауы ол шөлдеу кіші дәретке жиі баруы салмақтың бірден төмендеп кетуі немесе салмақтың қосып алуы салмақ өсуі түсінікті рахмет енді жанса ерболқызы осы тұста сізге тағы бір сұрақ балаларда қандай ауруларға алып келеді күндік мөлшерін айттық енді одан жоғары болса күндік мөлшерін тағы айта кетіңізші және де одан жоғары болатын болса қандай ауруларға алып келеді енді семіздік дедік балаларда қазір ө, осы таңда семіз балалар артық салмағы бар дейік ө, балалар өте көп қанттың әсері бар ма соған әрине ө, осы балаларда қазіргі семіздік көбеюі жаңағы шамадан тыс көмірсулардың көп қолдану және де қимыл қозғалыстың аздығы осылардың барлығы семіздікке алып келеді қазіргі кезде балалар арасында қант диабеті екінші тип өте ө, көп кездесуде балалар арасында екінші типті қант диабеті сонымен қатар егер де балаларда семіздік болатын болса яғни балалардың қалқанша безінің бұзылысы болуы мүмкін және де егер қыз бала болатын болса менустральды циклдің бұзылыстарына яғни ә, ерте менстральды циклді бұзылыс яғни менструациясы ерте келуі мүмкін немесе жай кешігуі мүмкін осыған алып келуі мүмкін және де егер артық салмақ болатын болса балада көмірсу әсерінен ә, болашақта қыз балаларда бедеулік әкелу әкелуі мүмкін ер балаларда да солай гипопитуитаризм дейміз яғни балалардың жыныстық гормондарының төмендеуі болады төмендеу иә әсер өте зиян сол ол осы гипопитуитаризм болашақта яғни бедеулікке алып келу мүмкіндігі алып келеді түсінікті иә енді қант жеген кезде семіздікке алып келеді ары қарай қант диабетінің екінші типіне алып келеді дедік енді қантты тұтынған кезде адам қалай семіреді соны қысқаша бүйтіп физиология ретінде түсіндіре етіңізші қарапайым өзіміздің қазақтың тілімен көрермендерге түсінікті болу үшін мысалы мен қант жедім дейік ұзақ уақыт ұзақ уақыт бойы тұтынып жүрмін қант жедім асқазаныма түсті ары не болады Әр айта беріңіз би қант біз ол бір ғана қант емес қандай тағам жесек те оның барлығы біздің ағзаға қант ретінде сіңіріледі ол асқазан ішек жолынан ары қарай ә, жаңағы айтқанымыздай клетканың жасушаның ішіне ену керек егер де бізде үнемі рационда қанттың ә, деңгейі көп болатын болса жаңағы айтқанымыздай ол ә, жұмсалып үлгірмейді, ә, және ол бізде ә, жаңағыдай запасқа кетеді Үғы, май, әрі, май қорға барады қорға барады, қорға қорға барады. Қорға барады және де ә, қанттың көп болуы ә, жаңағы біздің тамырларымызды зақымдайды дедік ә, ә, және ағзаға керекті көптеген макро микроэлементтердің ағзадан шығуына оның дефицитіне алып келеді yeah, соның құрым, нәтижесінде құрметті көрермендер иә yeah, бізде мына летте барлығы жазылып тұр иә yeah қанттың қаупі қандай артық май жиналады түсінікті иә қантты, қантты аштық сезімін туғызады қартаю процесін күшейтеді тәуелділік тудырады б тобы дәрумендердің сіңуін тежейді жүрек жұмысын төмендетеді жүйке жүйесі жұмыстарында. енді айта берсек өте көп түсінікті иә енді біз жәңеы қант жедік біздің ағзамыз өте жәңегі ақылды керек энергияға керек қанттарды жасушаның алады ал біз көп тұтынып жатырмыз оның барлығын қайда жібереді оның барлығын яғни ұрға. бауырға қорға жіберіп жібереді иә кейін ертең барып ол майға айналады бауырды. майға айналғаннан кейін бізде артық салмақ пайда болады осының салдарынан инсулин түзіліп түзіліп, түзіліп ә, сезімталдығы азаяды яғни орган мешень дейміз иә ағза сөйтіп екінші типтегі қант диабеті пайда болады қант қан, қан қоюлануының себебі сол иә қан не үшін қоюланады сол ай, айта кетсеңіздер қан не үшін қоюланады қан Қ... қантты енді қантты көп тұтынып жатыр иә ол адамдарда қан, қан деңгейі жоғарылайды қан деңгейі қант деңгейі жоғарылайды енді бұл адамдарда қан қоюлауы мүмкін ба деп сұрақ қояйын мүмкін бар иә мүмкін әрине мүмкін әрін. аха не себепті мін? қандағы қант деңгейінің жоғары деңгейге дейін көтерілуі яғни қант тәтті болып кетеді де соның әсерінен құрамы өзгер, өзгере бастайды енді мынау тіпті қан тәттіні жеген кезде аузымыздағы сілекейдің өзі қоймалжың болып қалады қоймалжыңиәқ енді ә, қантты қанд, қанд. жеп жатырмыз егер де оның үстіне суды аз тұтынатын болсақ қанымызда қоюланады қой, иә ә? соны міндетті түрде білу керек яғни адам аз су тұтынатын болса оның үстіне жәңеғы қантты мөлшерден тыс жейтін қабылдайтын болса онда қанымыз қоюлайды бұл қандай адамдарға қауіпті үлкен кісілерге қауіпті ғой әрине рине ә үлкен кісілер балаларға да қауіпті енді әнел үлкен кісілерге мысалы жүрек талмасы бар жүрек ауырады инфарктісі бар және инсульт болған науқастарға нау, қантты азайту керек иә әрине және де ол қант жаңаға артық қолданған кезде бізде май алмасуы да бұзылады ғой холестерин деңгейі көтеріледі холестерин yeah, yeah. деңгейі көтерілген жаңағы қою қан бізде ә, риск жоғары болады да қан, жүрек қан тамыр жүйесіндегі қандай да бір ә, аурудың жаңағы болуы да инсульт сияқты yeah. иә тамырларымыздың өзінің және қабырғасының бәрі жабысқақ, жабысқақ келеді. келеді оған барып біздің және холестерин дейміз ә, жаман майлар дейміз ғым. олар барып жабысуы мүмкін ертең тамырдың бойлары бітеліп қалып ертең инсульт және инфаркт, инфаркт. мүмкін рахмет yeah. mm -hmm. mm -hmm. сұрақтарыңыз өте ә, жәнегі ұтымды болды mm -hmm. <coughs> сіз жейтін қант ә, бай тағамдар мысалы ә, таңғы аста ә, біз каша ә, тұтынып жатамыз қосымша жәнегі әртүрлі бәліштер жейміз енді таңғы уақытта та, тамағымызды айтайықшы тағамымызды таңғы уақытта мысалы каша жедік қосымша жәнегі тәтті бәліштер жеп алдық ә, организмда таңғы уақытта қанттың деген көп түскен не болады ққан қанд, ә, ә, таңертеңгі уақытта каша осындай тағамдар жесек яғни біздің организмде көп көмірсу барды яғни кішкене екі сағат немесе екі үш сағаттан кейін біздің міндетті түрде қарнымыз ашады сондықтан да міндетті түрде завтрак яғни таңға асқа біздің рационымызда болу керек белоктар майлар Ө, осылар көбірек болса біздің күнделікті бір күнге энергиямыз көп болады ал көмірсулармен қоректенетін болсақ ө, біз әлсіз боламыз екі үш сағаттан кейін қайтадан біздерге қарнымыз ашады және тағы тамақты ө, организм қажет етеді сосын тағы да көмірсу жейтін болсақ өйстіп біз көмірсуларды екі үш сағат сайын қолдана береміз егер де дұрыс тамақтанбайтын күні ә. бойы мысалы жәнеғы дұрыс тамақтанбасақ осы осы тұт, тамақтар тұтынсақ біз енді күні бойы көпшілігіміздің тамағымыз осы болып кетті иә қазір жиырма бірінші ғасырда мысалы мына гамбургерде екі қант бар екен ә, бананның өзінде төрт қант бар екен тама тәтті тамақтың тәт, құрамында міне қараптұра жеті жеті қант алманың құрамында үш қант және тәтті сусындар чипсы ғой бұл иә чипсыдің құрамында екі қант яғни жасырын қант бұның барлығы жасырынған енді ә, қазір ә, қасиетті рамазан айы ораза үм, кезінде ауыз ашқан кезде осы тағамдарды бірден осыларды бас салып жеуге болмайды деген иә yeah. түсінікті yeah. айта кетіңіздерші ораза кезінде қандай тағамдарды жеу керек ауыз ашқан кезде иә yeah. yeah. қанттың деңгейін А, аз тұтыну біз ба әрі әлде мысалы қантты көп тұтыну керекпіз ба энергиямыз жоқ қой себебі иә балзия қызы, жауап бере кетсеңіз қазір ауызашар кезінде ораза кезінде мынау тәтті тағамдарды ұннан жасалған тағамдарды көмірсуға бай тағамдарды ө, керісінше біз азайтқан жөн көбінесе жаңағы шөп жасыл шөптерді клетчатка дейміз ғой соны тұтынған дұрыс ө, дұрыс майларды қолданған дұрыс және де белок тағамдары көбіректен қоыз ақуыздарды ақуызды көп қолдануымыз керек түсінікті енді ақуыз дедік жәңеғы клетчатка дедік ол қандай тағамдар дедік қой оның құрамында қант жоқ па деген сұрақ туады ақуыздарға қандай тамақтар жатады негізі және ауыз ашар кезде қандай ақуыз жеу керекпіз және қандай клетчатка жеу керекпіз соларға қысқаша айта кетсеңіздеріден қлич... бастйын үлкен кісілер ғой енді көбінде ұстайтын оразаны клетчатка дегеніміз ол мынау кәдімгі зеленьр көптеген салаттып иә шөп шаламдар Ө, негізінде қандай қай уақыт болмасын таңғы ас болсын түскі ас болсын кешкі ас болсын егер біз осы шөп шаламнан клетчаткадан бастайтын болсақ біздің мынау ә, инсулин мен қанттың деңгейінің көтерілуі ол біркелкі болады бізге үмін. сондай қатты ә, скачок жаңағыдай көтерілуіне ә, қан секірмейді иә әрине егер бізде таңертеңнен ә, немесе қай уақыт болсын бірінші біз осы көмірсуларды қолданатын болсақ әрине бізде инсулиніміз қатты жоғарылап кетеді бізде тойыну сезімі дұрыс болмайды және де оның жаңағыдай әсері қысқа уақытқа ғана біз қайтадан әрбір бір, бір жарым сағат сайын жаңағы ә, тағамды қайтадан аштық сезімі yeah. болуы мүмкін uh -huh. а, белоктарға ақуыздарға ол ә, бізде ақуыздардың өзі екі түрлі да жаңағы жануарлар ақуызы бар бізде өсімдікті ақуыздар бар жануарлар бізге ә, ағзаға жақындауы жақсы сіңетіні ол жануар ақуызы ол ә, ет тағамдары болып келеді ә, қазір енді ораза кезінде кешкі уақыт болғандықтан жеңілдеу ол құс ә, еттері ә, мүмкіндігінше соларды қолданған жақсы себебі олардың сіңуі де мынау ағзаға, ағзаға артық салмақ түсірмейді ал ауызашар кезінде жәнегі ет тағамдарын мысалы сиыр еті жылқы етін жеуге кеңес бермейсіз көп тұтынуға болмайды аз болады но жылқы етін қолдануға болады мынау қой еті мен сиыр еті бізде ағзаға ауыр ауыр болып келеді а сіз жетін қантқа бай тағамдар мысалы таңға ас инсулиннің көп бөлшерін өндіруге ықпал етеді бұл гормон энергияның бөлінуіне жауап береді ал егер оның деңгейі үнемі жоғары болса онда дене ондағы талдықты аз айтатын болады құрметті көрермен бізде шағын үзіліс одан соң іш қатудың себептері туралы айтамыз эфирде біздің дәргер ұзақ уақыт іш қатудың себептері мен одан арылу жолдары Тікшек ә, онкологиясы неден пайда болады бұл сұрақтардың жауабын білу үшін студияға гастроэнтеролог гүлмира Ерболғызын шақырдық иә саламатсыз гүлмира ерболқызы иә қош келдіңіз студиямызға енді бірінші сұрағымыз іш қату бұл симптом ба синдром ба ауру ма ә, осыған жауап іш аурулардың симптомы ол Симптом. ә, кем дегенде сегіз ауру немесе одан да көп ауруларды атап өтуге болады бірақ ә, енді әсіресе қыз келіншектер іш ә, қатуды ә, меңгермей оны ауруға санамай ә, синдромға санамай жүре береді сөйтіп жылдар бойы жүре береді ә. яғни ол ә, көптеген ауруларға алып келеді соның ішіндегі ең ы ә, адам ағзасына қауіпті ол ішек обыры болып саналынады иә yeah, ұзақ уақыт іш қатып жүретін болса ол ішек обырын алып келуі мүмкін иә түсінікті енді іш қатудың өзі не ол тұрақты ә, ә, дәретханаға үлкен дәретке бармау енді ол сөзді ұяттық жоқ дейміз айту керекпіз иә әлде екі күнде бір бару ма үш күнде бір бару ма соны нақты айтып берсеңіз осы деген іш қату дейді Құр, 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 Құр. негізі ә, адамның ә, ағзасы әртүрлі болады Үғу. кейбір жағдайларда мысалы адамның ағзасына ә, үлкен дәретке жаңа, нәжіс үш күнде бір болса кейбір жағдайларда ол нормаға жатады бірақ ә, негізі ә, үлкен дәретке күнделікті барып отыру керек бірақ егер де күнделікті барса да ішің іші ә, қатып шықса жаң үлкен дәретке қиналып шықса толық шықпаған сезім болса және де құрғақ нәжіс болса ол аурудың симптомдарына yeah, біз яғни лет экранда шығарып қойдық иә yeah, алдыңызда жңғы ә, лазеріңіз тұр сонымен нақтылап түсіндіре кетсеңіз біздің құрметті көрермендер лет yeah, экранда мен мына жерде иә yeah, тоқ тоқ шек орналасқан мынау енді біздің тоқ шегіміз іш қату қайдан пайда болады біріншісі ол мына ішектің жаңағы бұлшық еттері дұрыс жұмыс істемеуі екіншіден тоқ шектің ішіндегі микрофлораның дұрыс болмауы оның ішінде алуан түрлі микрофлора бар мысалы сіздің салмағыңыздың төрт килограммы өзінің осы ішектегі микрофлора соны білесіз бе сіз ең маңызды ақпарат яғни біздің ішегімізде төрт килограммдай микрофлора бар биома дейміз иә биота дейміз оның бәрі синонимдер сөз yeah, синонимдер. Yeah, иә yeah, yeah. осы біздің микробиота біздің ә, нәжісті жасап ә, жаңағы комфортты жүрінде, ә, түрінде ә, үлкен дәретке отыруға алып yeah. келеді тамақты қортатын негізгі солар ә, ең ә, соңғы стадиясы иә yeah, осы yeah, біздің микробиом көмектеседі және де бұл жерде ең маңызды су ішу Көп деген пациенттерге айтып жатамыз су ішу маңызды су ішу маңызды кейде өзіміз жұмыс деп, дұрыс yeah, су іше yeah. қаламыз yeah. бірақ су ең арзан ең адам ағзасына пайдалы зат су тамақ емес кейбіреулер айтады мен су іштім де, су ішкенге не жатады деп сұрағанда ә, ол кісілер айтып жүреді мен жаңағы ыы ә, сорпа іштім шай іштім оның су емес па деді жоқ суға тек таза ғана су жатады яғни судың ішінде калория жоқ сондықтан ол біздің ағзамызға ә, тамақ ретінде сіңбейді ол өзінің жұмысын жасайды мына жерде енді ұм, ә, бұл жерде қимылыс қимыл ішектің ішіндегі қимыл ә, біздің гравитация заңына тең болады яғни біз қимылдағанда біздің ішегіміз де жұмыс істейді адам қандай ішегі де сондай болады иә иә yeah. адам Екіншіне, диванда жататын болса и yeah. шегіде төсек салып диванда жатыр деген сіз ғой орыста бір заң бар орысша айтайын ә, закон движущихся труб яғни ә, сосудов яғни ә, жаңағы біздің ішектің ішінде су болса біздің ішектің ішінде әр қимылдаған сайын қимыл болады сөйтіп нәжістер бірін бірін ары өткізеді әр нәжіспен ә, енді әр бөлшектің ортасында ә, талшықтар болу керек талшықтар ол тамақ ретінде біз жаңағы талшықтар кәдімгідей талшықтарды тұтынуымыз керек yeah, yeah. оның ә, жаңағы біз тұтынатын ә, мөлшері кем дегенде 500 грамм болу керек ең күштісі бір килограмм бір килограмм яғни қазақша айтқанда шөп шаламдар дейікші иә yeah. yeah, соны жеген кезде кем дегенде 500 грамм өте керемет дегенде 1 килограмм жесек yeah, біздің тамағымыз иә yeah, біз тамағымыз және де суды міндетті түрде шуымыз керек иә иә тамақ қортуды міне көрсетіп өтсем жаңа іш қату деген не мына жерде міне асқазан орналасқан мынау біздің тамағымыз деп ойлайық иә yeah? mm -hmm. осы тамағымыз біздің асқазанымызға түседі керемет иә yeah, өте қызық осылай ә, <laughs> салып қояқ ішіне осылай асқазанымызға тамақ түседі өйстіп асқазанымыз ары қарай қимыл жасайды қимыл жасағанда бұл шекке барады көрдіңіз ба Шекке барғанда бұл дұрыс қорытылмаған тамақ шекке тұрып қалады да іш қату ә, неше түрлі себептерін айтып өттік сол себептермен іш қату пайда болады да ә, жаңағы нәжіс екі күннің ішінде токсинге айналады яғни сіз екі күнде дұрыс бармасаңыз үлкен дәретке ол сіздің ағзаңызды улайтын токсиндерге айналады иә yeah? сол себепті біздің микрофлорамыз шектегі дұрыс жұмыс істемейді да сол жерде полиптер пайда болуы мүмкін полиптер ә, жаңағы заманауи зерттеулерге байланысты ә, 7 жыл немесе 15 бес жылдың ішінде онкологияға алып келеді қазіргі енді ң, скрининг бар ә, сол скрининг бойынша 45 бес жастан асқаннауқа ә, енді әр адам 45 бес жастан ас, асса ә, жаңағы ә, тест бар ә, Үлк, үлкен дәреттің ішінен қан іздейді сол қан тесті ө, оң болса коланскопия деген зерттеуден өту керек сол полипті тапса полипті жаңағы алып тастап сол адамды онкологиядан құтқарады түсінікті керемет рахмет біздің материалда ә, кішкентай сәбилер үшін іш ә, үш қатудың жеңілдететін әдістері қандай солар туралы айтатын боламыз әсіресе алғаш рет ана танып отырған көрермендер үшін пайдалы болмақ бірге көрейік іш қату ол симптом бірақ оның салдары түрлі ауруларға келуі мүмкін үш күннен артық үлкен дәретке бармау іш қатудың алғашқы белгісі бұл әсіресе балаларда жиі кездеседі алайда баланың мұндай шағымына ата аналар мән бере бермейді омыраудағы баланың іш қатуының негізгі себептері анасының дұрыс тамақтанбауы және де смесь ә, қосымша тамақтың балаға жақпау болып табылады мұндай жағдайда көп су ішіңіз яғни сұйықтық көп ішіңіз кептірілген жемістер жеңіз және де сол кептірілген жемістерден тағамдар істеп жесеңіз жақсы көмектеседі іш қатудың кішкентай балалардағы негізгі белгілері үш күннен аса үлкен дәретке отырмауы және деі іш қуысның төменгі бөлігінің ауырсынуы және баланың көп жылауы болып табылады аналардың көп жіберетін қателігі өздігінен ем қолдану яғни сабын процедурасы деп жатады мұндай жағдайда сіз не істей аласыз өздігіңізден мейлінше ем қолданбаңыз дәрігерге жүгініңіз сіздің істей алатын еміңіз балаға мас, ішіне массаж жасау іш қату кезіндегі жаттығуды екі айдан бастап екі жастағы балаларға жасауға болады бірақ баланың денесі бөртіп қызарып тұрса маман кеңесіне жүгініңіз біздің алдымызда жеті айлық бала жеті айлық балаға массаж жасаған кезде біздің білу керек ереже ішектің орналасу бағытын білуіміз керек яғни ішектің бойы мінекей төмен қарай түседі үрелеңдеп орналасады біз жасаған кезде сағаттымен бірінші жәймен жеңіл сипалап аламыз және сипалап отырып кішкене басу арқылы ішті уқалап отырамыз мінекей ішті уқалап отыру арқылы сосын техниканы жаймен қоса береміз кішкене басыңқырап отырып төмен қарай тартып отыру жасаймыз яғни баланың ішектің бойында қатып қалған нәжісті төмен қарай шығаруға көмектесу арқылы баланың ішінің жұмысын дұрыстауға акцент қоямыз 1, 2, 3. кіндік грыжасы кездескен кезде балаларда мінекей сағат тіріен айналдыра отырып кіндіктің орнына қоюға жұмыс жасаймыз іші қатқан кезде осылай жасаурқыы төмен қарай тартып отырып мінекей баланың ішінің жұмысын дұрыстаймыз бірақ ешқашан сағат тілімен кері бұрап жүрмеңіздер инвагинация кишечника яғни ішектердің байланып қалуы өте көп кездеседі ол балаға өте қауіпті иә өте керемет кеңестер айтты мамандарымыз яғни балада іш болса дұрыс массаж жасай білу керек ескертпе егер де балада үстінде қызарулар болатын болса немесе дене температурасы жоғары болса яғни бұл массаждарды жасауға болмайды иә енді ары қарай жалғастырсақ хабарымызды үлкен кісілерде үлкен кісілерде қазір жиі кездесетін аурудың түрі бұл іш салдарының салдары да болуы мүмкін полоректальды рак дейміз иә яғни ішек жолдарының обыры онкологиясы деп жатамыз енді бұл тұста және де өте ұтымды айтып кеттіңіз ә, жәнегі нәжістегі жасырын қанның деңгейін анықтау керекпіз деп неше жастан бастап оны қараймыз ол қырық бес қырық бес жастан қараймыз? барлығына барлығына иә ол енді скрининг бағдарламасына кіреді ем, әр, ем, әр, әр адам өзінің емханасына барып сол тестті өте алады ол тегін егін қырық бестен асқан кез келген адам құрметті көрермендер жәңеғы өзінің поликлиникасына барып осы анализді өте алады иә иә yeah. қазіргііе мінекей міне біздің өзіміздің қазақстандағы ұм, зерттелінген ақпарат бойынша осы обырдың еі жаңағы өлімге алып келетін обыр яғни ө, колоректальный рак смертность деп айтамыз ғой орысша бірінші орында тұр ә, сол себепті ол өте қауіпті оның себептері ол жаңағы біз ә, күнделікті режимімізді және тамақтану режимімізді сақтамаймыз және де біз жаңағы западный тип питания деген бар орысша айтқанда ә, біз жаңағы бургерді жақсы көреміз тәтті сусындарды газдалған жақсы көреміз иә оны балаларымызға да үйретіп қоямыз ә, және де қуырылған майды жақсы көреміз аналарымыз түсінікті иә сөзіңізді бөлейік иә осы тұста ә, егер де ішіміз қататын болса адамдарда іші қататын болса қандай дәрігерге барған дұрыс кімге бару керек өш... ә, ең бірінші бастайтын балаларды педиатрға апару керек ересектерді терапевтке апару және ультрадыбыстық зерттеуден өту керек егер мүмкіндік болса гастроэнтеролог маманына бару керек және де эндокринолог енді себебін айтып өтсек іш қатудың ең жиі кездесетін себебі ол өттің дұрыс жүрмеуі түсінікті рахмет үлкен гүлмира ерболқызы студиямызға келіп осындай өте пайдалы ақпараттар бергеніңіз үшін сізге алғыс білдіреміз рахмет іш қатудың алдын алу мен одан арылудың жолдарын айттық шағын үзілістен соң пубертатты кезеңде балалардың балаларда жиі кездесетін шағымдар туралы айтатын боламыз бала өсуші ағза пубертатты кезеңінде балаларда жиі кездесетін шағымдар қандай бұндай кезде не істейміз студияға келген балалар кардиологы гүлмира мұратбекқызынан сұрайық гүлмира мұратбекқызы студиямызға қош келіпсіз саламатсыз ба жалпы алғашқы сұрақтан бастайыншы сізге ә, жалпы пувертатты кезең деген не өтпелі кезең деп жатамыз балалардағы пубертатты кезең деген не ы балалардағы пубертатты кезең деген бұл балалық шақ пен ересек шақты байланыстыратын бір транзиторлы кезең былайынша айтқанда өтпелі кезең дәл осы кезде біздің балаларымызда барлық жүйелердің және барлық ағзалардың толық қанды қалыптасуы жүреді және бұл ә, кез қазір акселерацияны есепке ала отырып біз 10 жаста басталады деп айтамыз ол 10 жаста басталуы мүмкін орта есеппен және 15-16 жасқа дейін созылады айқын белгілері енді ұлдарда да қыздарда да бірдей ма олжас бұл, ә, бұл жерде біз бөліп айтуымыз керек ұл ә, балалар мен қыз балаларда бірдей жүрмейді әрине өйткені олардың генетикасына байланысты гормональды фонна байланысты қыз балаларымызда өсу ертерек басталады ал ұл балаларымызда кешірек бастады сол үшін біз байқаймыз ғой алтыншы жетінші сыныпта ұл балалардың бойы қысқа болады да қыз балалардың бойы ұзын болып тұратын бір кезең болады, yeah, болады. суреттерді қарап отырсақ yeah. байқаймыз да ал одан кейін ұл балалар он үш жаста жақсы өсе бастады. қарқынды өсудің әсерінен сегізінші тоғызыншы сыныпқа келгенде ұл балаларымыз қыз балалардан ұзынырақ болады міне бұл бізге ұл балалар мен қыз балаларда пубертатты кезеңнің өз ерекшелігімен және әртүрлі өтетінін көрсетеді. Ғы. енді осы пубертатты өтпелі кезеңде әртүрлі балаларда шағымдар болуы мүмкін ол шағымдар қандай ол немен байланысты ә, бізге балалар дәрігеріне ә, осы жас өспірімдердің пубертатты кезеңде атаналардың өте көп айтып келетін шағымдарының бірі бұл баланың бас айналуы жүрек тұсындағы ауру сезімі одан кейін қан қысымының жоғарылауы сондай ақ естен тану жағдайлары біз оны синкап деп айтамыз естен тану жағдайлары өте жиі кездеседі ғым. енді бұл қалыпты ма әрине бұл қалыпты емес қалыпты емес иә бұндай енді... жағдай байқасаңыздар құрметті көрермен міндетті түрде дәрігерге апару керек онда иә өйткені біз бір он баланы алатын болсақ он жастағы барлық он жастағы балада ө, Синкапы жағдайы немесе қан қысымының жоғарылау жағдайы естен тану жағдайы кездесе бермейді қай балаларда кездесуі мүмкін оларда толыққанды тамақтанбайтын ұйқы режимі бұзылған немесе су тәртібін су ішу тәртібін сақтамайтын спортпен айналыспайтын яғни денсаулығы жүз пайыз мықты емес біздің жасөспірімдерімізде осы белгілер байқалуы мүмкін әрбір жасөспірім осы қан қысымының жоғарылауымен бас ауруымен жүреді деген бір ұғым жоқ сондықтан да балада естен тану жағдайы кездесіп жатса жасөспірімдік кезеңде қан қысымы жоғарылап жатса немесе мінез құлқында қатты бір агрессия сияқты өзгерістер болып жатса әрине балалар дәрігеріне балалар невропатологтарына балалар кардиологтарына атаналар аналар жүгінгені дұрыс Үғы. енді бала бұл өсуші ағза ғой осы кезде өсе бастайды аяқтары қолдары сырқырап ауыратын болса ол қалыпты ма жалпы ол қалыпты ол қалыпты иә yeah, өйткені бізде өсу барысында бұл жалпы өсу процесі ол бас мимен басқарылатын процесс қой ең бірінші пубертатты кезеңде бізде сүйектер өсе бастайды түтікшелік сүйектер өседі одан кейін бұлшық еттер өсе бастайды соңында ғана біздің жүрегіміз қан тамырымыз өседі сонда ы ә, өскен кезде бұлшық ет өскен кезде тартылу әсерінен ол балаларда аяқта қолда сүйектерде шабаймағында аймағында ауру сезімі болуы мүмкін біз бұны өсу симптомы деп атаймыз да ә, бұл жағдайда тек қана баланың жалпы жағдайын жасап массаж жасап көңілін аулап осылай ә, жасаә гүлмира мұратбекқызы осы тағы бір сұрақ сізге балалардың барлығы өсе бастайды өсуші аа дедік ал кейбір балалар қатарластарына қараған кезде олармен бірдей өспейді ол балалармен yeah. не істейміз ол да қалыпты ма біріншіден біз бұл жерде ә, медицинада барлық ә, салаларды солай жасаймыз ғой ең бірінші ең қорқынышты нәрсені жоққа шығарамыз да әрі қарай жұмыс бастаймыз mm -hmm. бұл жағдайда біз бірінші балалар эндокринолог маманына жібереміз және ол баланың соматотропты гормонның ә, мөлшерін анықтаймыз Егер де гормональды өзгерістер болмаса әрі қарай біз ол ата анасының генетикасымен эпигенетикасымен айналысамыз ол балада яғни генетикалық тұрғыдан ата анасында бойы қысқа болуы мүмкін немесе шағын комплектацияда болуы мүмкін немесе қандай да бір дефицитті жағдайлардың әсерінен бала өспей қалуы мүмкін яғни біз жан жақты балаға қараймыз мхм түсінікті осы тұста бізде wватсап желісіне сұрақ келіпті қызымның жасы он жаста ә, жүрек тісі ауырып шаншып ауырады дейді онай оған қандай кеңес бересіз жүрек түсі шаншып ауырады он жасар қызда он жасар балада жүрек түсі шаншып ауырған кезде егер ол бір рет екі рет қайталанатын болса ол жағдайда ә, қатты бір қорық иә иә егерде осы сезім бір ай бойы екі ай бойы сақталатын болса онда міндетті түрде балалар кардиологына барып жүректің құрылысында не болып жатқанын анықтауымыз қажет өйткені жаңа айтып өткендей түтікшелі сүйектер дамиды бұлшық ет қарқынды түрде өседі осы кезде біздің жүрегіміз бен қан тамырларымыз оларға қажетті көлемде қоректік заттарды жеткізе алмай қиналып қалады сондықтан да бізге жүрек қантамыр жүйесін қолдау қажет енді тағы да шағымдарды мен қоса айта кетейін балалардың бетіне безеу шығуы мүмкін иә yeah. иә yeah, өте жиі кездесетін сұрақ ата аналардың ішінде mm -hmm. ол кезде не істейміз ол дерматологқа апарамыз жақсы mm -hmm. бұл жалпы не себептен болады көрермендерге тағы да айта өтейін мысалға он жасөспірімді алсақ оның да бірдей безеу шықпайды иә бүзеу yeah? шықпайды иә бірақ yeah. көпшілігінде шығады көпшілігінде бұл. шығады бұл гормоналды өзгерістерге байланысты бірақ егер баланың тамақтануы дұрыс болса ол ә, дұрыс тамақтанатын толыққанды тамақтанатын болса майлы тамақтарды жемейтін қуырылған тамақтарды жемейтін болса газды сусындарды ішпейтін болса қантты аз қолданатын болса ол жерде безеудің шығу ықтималдығы азаяды азаяды иә бағана алдыңғы бөлімдерде де айттық иә yeah. яғни барлығын гармонға жауып қоймай иә yeah. тамағымыздан және ішетін суымыздан реттесек онда безеу шықпай біз өзіміздің өмір сүру тәртібімізді yeah. модификациялаған кезде бұлардың көбісінен құтыламыз ал енді өсуші ағзаға балаларымызға қандай дәрумендер ұсынасыз енді ол өсуші ағза ғой дәрумен ішу керек тұтыну керек ең бірінші сүйек yeah, сиек өсетіндіктен сүйектің өсуіне көмектесетін д үш дәруменін айтамыз бұл mm -hmm. одан кейін кейбір балаларға барлығына бірдей емес кальций тағайындалуы мүмкінұрабеқызы сізді бөлейінші осы кезде енді қазір өте дәрігерлердің ішінде біреу бер дейді біреу берме деп жатады иә бұл жерде нақты бір көрсеткіш бар ма балаға барып витамин сын тапсырту керекпіз бе әлде тапсыртпай ақ бере берейік пе кальцийін тапсыртпай ақ бере берейік па қалай дәрігер ретінде айтыңызшы кардиолог мамансыз ғой сіз біз, Әлі, бейі Қальцейн, бейі Қал... керетін, қойсыз? біз үш дәруменін ғылыми зерттеулерге сүйенетін болсақ өте көптеген жүйелер мен ағзаларда осы дәруменнің рецепторларын тапқан ғалымдар yeah. ол рецепторлардың болуы демек ол ағзалар д үш дәруменін қабылдауға бейім деген сөз яғни ол ағзалардың бәрінде қайда рецептор бар олардың бәріне д үш дәрумені қажет өсіп жатқан балаға тіпті қажет сондықтан да егер ата анада мүмкіндік болса жылына бір рет лабораторияға барып д үш анализін тапсырып соның мөлшеріне қарай нақты өз баласына қажетті дозаны дәрігерден алу қажет Үм. ал егерде мен ауылдық жерде тұрам, мен ол д тапсыратын мүмкіндігім жоқ дейтін болса жарайды онда біз алдын алатын бір мөлшерді профилактикалық доза, профилактикалық аға, қандай болу керек біз енді қазіргі таңда ә, біркен біріккен ә, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ә, ұсынысы бойынша мың единица деп айтамызхалқ ә, берміз иә мың жеткілікті күнінде. егер біздің жасөспірім балаларымыз болса күнінде енді бұл таңғы уақытта береміз ғой Yeah. тамақтан кейін ба дейін ба суда еритін май және дәрумендер бар айты бұл дәрумен д үш дәрумені майда еритіндіктен ә, біз көбінде айтамыз тамақпен бірге таңғы аспен бірге ішкені yeah. дұрыс деп бірақ бізде күніге он пациент қабылдайтын болса, он пациенттің ата анасынан сұрақ туындайды менің балам балабақшаға барады мектепке барады сонда қай кезде беремін таңғы асын және балабақшада ішеді ғой деп иә д үш ондай жағдайда тілдің астынан сіңірілетін формаларын таңдаған дұрыс яғни аузына сеуіп жібереді ол тілдің астындағы тамырлар арқылы тез асқазанға жетпейді түсінікті керемет керемет ал енді оның ұзақтығы ұзақтығы қандай болу керек д витамині ішкен кезде оның ұзақтылығы қандай болу керек егерде біз профилактикалық дозаны айтатын болсақ онда өмір бойы ішу керек болады өмір бойы ішу иә yeah. yeah. ал де анализ тапсырып ғ, емдік дозаны ішетін болсақ ол үш айға алты айға дәрігердің тағайындауы бойынша жүреді түсінікті рахмет рахмет түсінікті енді бұл жерде тағы да өсуші балаларды айтып жатырмыз ғой ы жаңеғы кальцийді айттық қосымша витамин д айттық міндетті түрде тапсыру керек дедік қосымша тағы да қандай дәрумендер бере аламыз өте маңызды бір нәрсе осы жастағы бұл анемиялар қан тапшылығы осы кезде кездесетін жалпы қазақстанды алатын болсақ өте көп біздің балаларымызда аналарымызда қаназдық диагнозы бар анемия бар ал өсіп жатқан жас өспірімде, пубертатты кезеңде осы анемияның бар екендігі қаназдықтың бар екендігі клиникалық белгілермен айқын көрініс береді Ұғы, ол баллады не үшін ға. олар естен танып жатады Ұғы. не үшін олар мектепте отырғанда бас айналып құлап жатады себебі бас миында гипоксия оттегі жетіспеушілік жағдайы туындайды темір тапшылығынан сондықтан да біздің балаларымызға мен айтушы едім ата аналарға жасөспірім балаңызда бірінші кезекте анемияны жоққа шығар әсіресе қыздар әсіресе қыз балаларда ол олардың етек кірімен байланысты ай сайын олар қандай да бір темір мөлшерінен жоғалтып отырғаннан кейін ай сайын біз оны толықтырып отыруымыз қажет енді мысалы симптомдары айта кетейік содан кейін орын толтыру жолдарын айтамыз иә балаңызда бас айналу болса орнынан тұрған кезде иә болса й болса қосымша Ә, мектепте жүрген кезде балабақшада жүрсін мейлі жәнегі есінен тану болатын болса бас айналу деп бас айналу деп айтайықшы иә онда міндетті түрде тағы да қандай симптомдары бар ша, ә, шағымдар болады ол үнемі шаршағыштық ә, қан азықтың... есте сақтау қабілетінің төмендеуі сабақты қанша оқысам да миыма кірмейді деп айтып қыз балада кейді... шаш түсу бар ма шаш түсу тырнақтың сынғыштығы тері жабынның бозғылт болуы содан кейін біз көздің склерасына қараймыз мынау көздің ағы бар ғой сол сол балаларда мынандай көк түсті болып тұрады немесе күлгін түсті болып тұрады түсінікті енді толтыру жолдарын айтайықшы енді толтыру жолдары Егер де бізде анализбен дәлелденген анемия болатын болса онда біз темір препараттарын және кофакторларын тағайындаймыз ага. егер балада асқазан ішек жолдарында ешқандай Ақауықтар ауыр болмаса, болмаса ақау болмаса ал егер де профилактикалық мақсатта біз қандай да бір ұм, тағайындағымыз келсе онда алдын алу дозасын тағайындап қоюымыз мүмкін немесе темір препаратын тағайындамай тамақтан темірдің сіңірілуіне жағдай жасауымыз мүмкін ол үшін біз кофакторлар тағайындаймыз кофакторлар деген ата аналарға түсінікті болсын айта yeah, өтейін айтайықшы қарапайым б б тобы витаминдері болуы мүмкін цинк болуы мүмкін және с дәрумені әрімен. болуы мүмкін міне осыларды біз балаға беріп отырған кезде ол баланың ағзасы ішіп отқан тамақтан да темірді сіңіре алады түсінікті рахмет енді қай жасқа дейін жалғасуы мүмкін осы симптомдар осы симптомдар әртүрлі солтүстік Климат талатын болсақ оңтүстік климат талатын болсақ оңтүстік климатта жетілу тезірек болады солтүстік аймақтарда жетілу кешірек болады сондықтан да оңтүстікте 15 бес жасқа дейін жет... созылуы мүмкін ал солтүстік аймақтарда ол 18 сегіз жасқа дейін созылуы мүмкін түсінікті рахмет гүлмира мұратбекқызы ә, жауаптарыңызға өте үлкен рахмет ә, ақпараттарыңыз өте құнды сізге алғыс айтамыз біздің yeah. yeah. дәрігер сіздің кеңесшіңіз ең басты байлықта ең басты бақытта денсаулық екенін ескеріңіз ауырмаңыздар аман болайық